Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы соңғы 2 жылда 16% өскен. Екі жақты қатынастың экспорттық-импорттық құрылымы әсіресе шекаралас өңірлер үшін тиімді. Челябі мен Қостанай облыстары арасындағы нығая түскен сауда-саттық байланысы осыған анық дәлел. Соңғы кезде қазақстандық тараптың экспорттық әлеуеті артып келеді. Бұл ресейлік экономистер қуаттаған тұжырым. Қостанай облысы көрші елдің оңтүстік Орал аймағымен қашаннан тығыз қарым-қатынаста. Қазақ жағы көбіне Ресейге пайдалы қазбалар мен азық-түлік асық жөнелтеді. Тиісінше теріскейдегі көршіміз біздің нарықты техника және қосалқы бөлшектермен қамтамасыз ететін. Бұрын Челябі трактор зауытының дайын өнімдерін тасымалдасақ, бүгінде Қостанай облысы да отандық өндіріске бет бұрды. До последнего времени это был регион, который Бұған дейін Қостанай өңірі біздің өнімдерімізді көбірек тұтынатын. Қазір жағдай басқаша. Біздің тауар айналымымызда экспорттың төмендеп келе жатқанына куә болып отырмыз. Сіздердің елдеріңізде импорттық тауарларды орналастыруға бағытталған бағдарламалар жемісті жүзеге асуда. Бұл Қазақстан Республикасы президентінің стратегиясы арқасында қол жеткен табыс десек қателеспейміз. Көршіден үйренеріміз де көп. Ресейде логистика және аутсорсинг дамыған. Осындай компаниялардың біріне түбі қазақстандық Мәулет Ахтямов иелік етеді. Оның фирмасына тиесілі тауар айналымының 40% Қостанай облысының еншісінде. Екі мемлекет арасындағы экономикалық байланыстарды нығайтқаны үшін ол Қазақстан президентінің алғыс хатында алған. Последние годы с формированием таможенного союза. Қазір экономикалық одаққа қарай көбірек ұмтылып жатырмыз. Бұл экономикалық байланыс екі жаққа да өте тиімді. Челябі облысы үшін Қазақстан сауда-саттық саласындағы ең сенімді серіктес. Осыған дейін қазақ елі сауда-саттық саласы бойынша Ресейдің тізімінде 11-ші сатыда тұрса, былтыр 9-ші орынға көтерілді. Сауда өрге домалаған сайын көршілердің іскерлік мақсатта бас қосуы да дәстүрге айналған. Былтырғы жылы шырайлы жүздесу Қарағанды қаласында өткен болатын. Если мы говорим про казахские компании. Егер қазақ әріптестеріміз туралы айтар болсақ, біз әріптестікті нығайтуға ынталымыз. Өнім өткізу мүмкіндіктерін қарастыруға және жаңа технологиялармен жұмыс істеу бойынша өз қызметімізді көрсетеміз. Цифрлар тіліне жүгінсек, соңғы 2 жылдағы Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы 20 миллиард доллардан асқан. Бұл соманың 45% оңтүстік Орал аймағына тиесілі. Кәсіпкерлер мұндай ілгерілеушілікті интеграциялық қадамдардың игі нәтижесі деп біледі. Абылай Маудан, Сергей Трахтенберг, Ресей, Челябі облысынан.